жақсы. Сәлеметсіз бе? Мен кеше салқын тиіп суықтап қалған сияқтымын. Түннен басым ауырып, тамағым қышынып жата алмадым. Алдында ауырғанда антибиотиктер қабылдап едім. Сол антибиотиктерді қайтадан қайталасам ба деп ойлаймын. Ол антибиотиктерді нешеден қабылдау керек? 3 или 7. Сізде рецепт бар ма? Жоқ. Хорошо. Бұрын тоже рецепт салдыңыз ба? Иә. Қазір мен сізге салып берейін. Вот, бағасы 3 мың теңге. Тоқтаңыз. Бұл жағдай жалпы біздің өмірімізде жиі кездесіп жатыр, иә? Кейбір фармацевт рецепті сұраса, кейбірі сұрамай да беріп жатыр. Неге бұл жағдай қайталанып жатыр? Егер біз осылай антибиотиктерді оңды-солды кез келген ауруға қолданатын болсақ, болашақта ауыр инфекцияларды емдейтін дәрілер таппай қалуымыз мүмкін. Жалпы сізде жаңағы пациент айтқандай симптомдар байқалатын болса, бірден дәрігерге жүгіріп, анализ тапсырыңыздар. Оның барлығы сізде бактериялық инфекция бар дегенді білдірмейді. Мүмкін сізде ОРВИ, грипп, вирустық инфекция болып жатқан болуы мүмкін. Ал бізде антибиотиктер вирустық инфекцияға әсер етпейді. Сондықтан да антибиотиктерді оңды-солды қолданбас үшін астынан антибиотиктер туралы оқи кетіңіз.